Осыдан біраз жыл бұрын бүкіл арналарды, әлеуметтік желілерді дүр сілкіндіріп елді аузына қаратқан Айдос Тоқтарбаев бауырымыз болатын. Буынсыз адам атанған Айдос көп уақыттан бері көрінбей кеткенде рас, қайда жүр, қандай жаңалықтары бар, дәл қазір өзінен сұрап білмекшіміз. Айдос, Таңшолпанға қош келдіңіз. Қайырлыдың. Иә, расында да телеарналарға шығып сұхбат бермегеніңізге бір жылдан астам уақыт болған екен. Біздің білуімізше, бүгінде сіз ауылда ата-анаңыздың қасында үй жайдың шаруашылығымен айналысып, ата-анаңызға қолғабыс болып жүрсіз. Неліктен бұндай шешім қабылдадыңыз? Неліктен қаладан ауылға қарай қоныс аудардыңыз, Айдос? Орынды сұрақ. Енді кетуге бір себеп өзі бір қалада жаста келді, өнерге кішкене сұраныс тазая бастады, өзім байқауымша, былай көп жерлерде көрем, жасым кетіп бара жатқанын байқадым да. Сонда осындай уақытымда бір ауылда болайын, әке шешем қасында болайын. Біраз азғантай мал шаруашылықпен болса айналысып көрейін деп осы ауылда жүрдім. Біраз уақыт құрылыста істедім әкемнің қасында, інім мен әкемнің. Жас 38-ге келді, менің 38-де. Жалпы бұл өнерде қанша жасқа дейін сахнада жүруге болады? Негізген бұл да спорттың бір түрі ғой, цирк әлемі деген. Акробатикаң бар, гимнастика бар, барлығы екі билей бір. Бір жақсы уақыты өзің 20 мен 25-тің арасы ғой. 30-ға дейін дейік енді, бірақ ары қарай өзі құлдырау басталады. Кез келген спортта да 30-дан кейін қанша не болсын, табиғи талант болса да өзінің құлдырауы болады. Жас ерекшелігіне байланысты дедіңіз және сөз арасында айттыңыз, сұраныс та азайып кетті дедіңіз. Бұрын енді түрлі концерттерде, той-томалақтарда жиі көрінетін едіңіз. Шақыртулар кәдімгідей азайды ма сонда? Шақыртулар да одан кейін жаңағы көптеген жаңағы сахналарға да өзім жасым келгеннен кейін ба, өзімді өзім көп бұрынғыдай сезіне алмадым. Жаңағы форма дейміз ғой, өзімдік форумымды ақырын-ақырын кете бастады. Травмаларым, бұрынғы травмалар ашылды, қайта-қайта сынған жерлер. Сосын ойладым, осыны қояйын мен. Бір жолы сахнаны қойып, ауылда жүрейін, өз бұйырған бір кәсіппен айналысып алла берген. Сонымен жүре берейін деген ой келді. Қалай ойлайсыз, неліктен бұл өнер, осындай өнер түрі, бұл бағыт біздің елімізде аса қатты жоғары бағаланбауына не себеп? Не себеп дейсіз бе? Енді негізі біздің цирктің әртістері мықты. Мен көптеген нелерде, жаңа жарыстарда, турнирлер болсын, нелер болсын, жаңа фестивальдарда біздің цирктің әртістері көптеген жүлделерді алып жатып. Монте-Карлоның мысалға кезінде үлкен шетелдегі конкурстар, сайыстардың бәрінде біздің цирктің әртістері, акробаттар, шабандоздар, каскадер дейміз ғой, солар мықты-мықты орындарда жүр, әлемдік деңгейде киноларға түсіп жатыр. Бірақ бізде бағаланбайды, өйткені бізде енді мына шетелдегінде Европадағындай сол цирк сахнасына көзқарас олардай емес те, содан кейін сұраныс жоқ. Өйткені сондықтан шетелге біздің жаңағы цирк әртістер контрактімен кетіп қала береді. Бізде жаңағы айналып келгенде жаңағы сахнаға, цирктің сахнасына кішкентай балалар ғана барады деп ойлайды да. Ал шетелде үлкеннен кәрісінен бастап жасына дейін жаңағы қошеметі бөлек, сахнаға деген құрметі бөлек те. Сізде ондай ой болған жоқ па? Шетелде өнер көрсету деген, сол жақта жұмысқа тұрып, сол жақта еңбек ету деген? Ол жақта кезінде 2000... Әлде ұсыныстар болмады ма? Болды. 2006-2003 жылдарда болды. Мен әлгі адамда болады ғой, бір жас кездерде бір қателік деп. Сол қателік деп түсінем. Қателікпен бір келіп тұрған жаңағы бағым дейміз ғой, бақ. Сол бақты өзім дұрыс ұстай алмадым ба деп ойлаймын. Бас тарттыңыз ба сіз? Бас тартқанда балалықпен кешігіп қалдым бір, одан кейін паспортым жоғалды. Екінші, одан кейін үшіншіде жаңағы комиссияның алдында сөзге келіп қалды да, сонымен есік жауып кетіп қалдым. Сондай бір жағдайларда өзімнің бір қателігім деп ойлаймын. 2-3 келген мүмкіндік болды. Жаңағы цирк манежінде дайындалып жатқанда мені көріп арнайы жаңағы Николай Андреевич маған келіп ыңғай айтатын, сені жібереміз, жібереміз деп. Сол бет кейін өзім құрбыларымның қатарынан қалып қалдым. Демек сізде бір мінез бар болып тұр ғой сол жерде. Енді бір қырсық мінез бе екен, сол табиғатымыз, енді қанымызда бар ма екен мүмкін. Ол мінез ауыздықталды ма осы кезге дейін? Енді болады ғой, өзін жаңағы өмір тәрбиелейді, көптеген сондай жаңағы сынақтар болады сол кездерде, ақырын ақырын өзіңді өзің бір кемшілік тұстарыңды түзеуге тырысасың.
Жақсы. Жалпы енді шетел болмаса да, өзіңізге ұсыныс менің білуімше түсіп жатыр екен. Еліміздің енді сіз шығысынансыз, бірақ батыстан, Ақтау қаласынан арнайы бір ұстаздық қызметке ұсыныс жасалған екен сізге. Қалай болады? Алдағы уақытта ұстаз ретінде көре аламыз ба сізді? Және денеңізді тіктеп отыруыңызды режиссерларымыз өтініп отыр. Мен енді ол әдет болып кетті жаңағы. Дайындалғанда, қыздырғанда бір кішкене өзімді өзім келтіре алмай сондай бір күйді болады. Ақтауда жаңағы мен курстасым бірге оқыған эстрада цирк колледжінде оқыдық. Нұргүл Ағылман деген қыз, сол қыз жаңағы бір кружок дейміз ғой. Ішінде актерлық, шеберлік, жаңағы би, хореография, акробатика, гимнастика сондай бөлімдермен ашқан екен. Соған гимнастика бөліміне ұстаздық етсең, кішкентай балалар дайындасаң деген осы көктемнен бері ұсынысы бар. Мен ол кезде ауылда құрылыс саласында істеп жүрдім. Кейін жаңағы ары бері шөпке кетіп қаламын, неге кетіп қаламын, шабындыққа қолым тимей қойды. Және мына карантин уақыты болып қалды. Сол кездерде бір бастарқандай болдым. Кеше хабарлассам, әлі орның дайын тұр, айдос келесің ба деп. Мен енді жан жағыммен ақылдасайын, үйіммен ақылдасып көрейін деген бір өзімнің немді айттым. Жарайды, күтемін бір екі күнде, енді келсең келдім, келмесең енді бір аптаның көлемінде сол бөлім жоқ қойсам дегендей қылып отырды. Енді арендасын төлеп жатырмын деді. Демек енді алдағы уақытта сізді ұстаз ретінде көруіміз мүмкін Ақтау қаласында, иә? Ақтау қаласында. Ол жерде де бір жақсы бір табиғи өзіме ұқсаған бір талант бала бар. Сол бала жаңа әке шешесін көріп, жаңа өзімді көргенім жарыстарда жақсы бала. Сол баланы бір өзімді арманым болған бір қиялымда. Сол баланы дайындап мүмкін сахнаға шығарсам деген. Азамат Нұрғажы есімді бала. Біз өзіңізге сәттілік тілейміз. Айдос, айтып отырсыз ғой, ауылда ата-анама қарайласып, мал шаруашылығымен айналысып жүрмін дедіңіз. Осы орайда сіздің әлеуметтік желіңізден алынған бір видеоны көрермендердің назарына ұсынсақ, сіз кәдімгі тракторды тізгіндеп жүр екенсіз, иә, ауылда. Кәнекей, назар аударайық. Трактордың тізгінде мінекей Айдос Тоқтарбайдың өзі. Өзіңіз енді комментарийіңізді айта отырсаңыз, бұл қай жерде жұмыс істеп жүрген кезіңіз? Жаңа сол ауылда, Қарабұлақта, мына жағында ауылдың шетінде Жырағұдық деген жер бар. Сол жерде өзіміздің шабындық бар, бір 40 гектардай. Соған шөп шауып жүрген сәт қой. Сұрайды да балалар, қайда жүрсің деп. Кейде сол жерде связь жақсы ұстайтын жерлер бар. Сол жерлерде жаңағы қосып қойып қоямын телефонды. Соған жаңағы Фейсбукқа жасап қоямын. Сол әлеуметтік желіде одан кейін жаңағы балаларға, өз достарына, қалада жүрген достар сағынады кейде. Естеп жүрсің деп. Сол кезде бір өзімнің бір естелігімді түсіргім. Комментарийлерге не жазып жатыр көрермендеріңіз? Ауылға кетіп қалып енді өнерді ұмыттың ба дегендей көбі сондай өнерді тастамасаңшы деп жатады. Енді жанашыр болғаннан кейін. Бірақ енді ол қанда жаңа табиғи қалыптасқаннан кейін ол ұмытылмайды деп ойлаймын. Бір жылдан асып кетсе де бірақ дайындалып көрмеппін әлі. Кеше алдыңғы күндері бір осы сүйемке болады дегелі бір екі рет шпагатқа отырып көрдім. Бірақ бұрынғыдай емес, бірақ жасауға болады. Жалпы күнделікті жаттығу жасап жүрген жоқсыз, енді сөзіңізден аңғарып отырғанымыз. Жасадым деп өтірік айтсам, енді мен танитын ел ауыл аймақтан ұятты, жасап көрген жоқпын әлі. Бүгін біздің Таң Шолпан бағдарламасында дегенмен сәл дайындық жасадыңыз эфирге дейін. Эфирге дейін. Қиын болмай ма? Жасамаса, бұрын мен жасамай шыға беретінмін. Енді ол 25 жасым болса, 20-25 жасым болса жасамай шыға беретінмін. Қазір енді жарты сағаттай дайындалдым. Шыны керек жаңа үйден шығар кезде де қыздырындым. Өйткені менде мына травмалар ашылады, кейде бір сынған жерлерім бар, сол ауырады. Дізе сынған, сол кейде бір өзінің бір белгісін береді. Бірер минуттардан кейін құрметті көрермен қауым, Айдос Тоқтарбай сіздерге өнерін көрсететін болады. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырсақ, ауылда трактор тізгіндеуден бөлек сіз кәдімгідей ағаш шебері ретінде кәдімгідей танылып қалған екенсіз. Жалпы отбасыларыңыз барлығы құрылысқа жақын, иә? Қандай шаруаларды бұл бағытта қолға алып жатсыздар? Қандай жұмыстар істедіңіздер? Әкем 40 жылдай құрылыс саласында жаңа ПМК-да істеген, прораб болған, жаңағы қалаушы дейміз ғой, жаңа үй қалаушы сондай қызметті атқарған кісі. Сол кісінің жаңағы қасында інім көп жүрді. Інім көбіне жаңа заказдар алады, тапсырыстар алып. Біз көбіне жаңа ағаш болғанда каркастан қамыс басып үй саламыз. Сондай жаңағы жаз бойы, қыс бойы бір ұсыныстар келіп тұрады. Солардың өзіміз күнделікті бір жұмыс қып істеп беріп, сонымен
Özümüzdün, yani üyüşümüzde asıraymız. Odan bölük, mal şarvaşılığı depte aytıp kaldınız. Kendi külemdi şarvaşılık mı, de şağın mı? Yok, bunun jağınımda akemde şarvağı yok boğun. Bırak hazır bölündü de, ödümünün atında kaldım. Soğun gömüktesem, deyide bir sakmal var, azantay. Kısaca soğun, köktem şığa sakmanı, kısta kol kastığından geyim, şöbünü salıp, jemin beru. Sonra ben de uzak dedim, karın görüyorsun. Bizim cakni et karın, kısım bile değil mi? Çok büyük adamdır, şahıstan kısa. Şimdi bu niyerinizde oralatın bolsak, aldığı vakte şimdi stazdık hizmetiniz, jandanıp, şangırıp, şagirtleriniz bir jetsitlermen sizde körümünderde kuantıp jatatın bolsa, kanday jospar kurmaksız? Şimdi josparda, bolajakta jospar morundalıp, bir сондай ойдагыдай болуп жатса арман жок кой. Сол жаңа менин өзүмдүн оюм жаңа азамат деген баладан бир көптөгөн болочагына үмүт күтүп күтөм. Сол баладан чыгат деп ойлойм мен. Әлемдик деңгээлге чыкса экен дейм. Жаңа мен жасаган кателиктерди жасамаса экен деп. Жалпы сиз сыяктуу өнөр көрсөтүү үчүн бул tek jattıgu men keletin dünya emes, Kudaydan berilgen tabiqi darın boluğa tiyisti ya Aydos? Elde kez gelgen adamdı tärbiyelep şıkaruğa bola ma? Tärbiyelep şıkadı, boladı. Mesela cirkke de tüsüp jatat, eşkanday jañagı boyunda kabiletsiz balalarda. Bırak solar kele-kele jañagı kündelikti dayındık pen, kündelikti jattıgu men şıkaradı. Bırak tabiqi darın özündikin bärbir tabiqi darın bilip turat. Mıktılığı da kez gelgen jerde. Табиғатынан берілген дарын ол көрініп тұрады. Мен де жаңа мұғалімдер таң қалатын шпагатына отырғанда. Мынау менің шпагатым былай түсіп кететін де. Сол бұған размик жасап керек жоқ деп. Циркті оқыдым 4 жыл. Сонда 4 жылда жаңа өзімнің өнерімді, өзімді жасап жүрдім. Акробатика, ОФП дейді, общий физический подготовка. Гимнастика, арқамен жүру, актерлық шеберлік, би сабақтары жүретін. Осы 6-7 сабақ спецпоп. Sonun içinde jañaga sahnada jañ jürüp turuu bärin üyrötöt. Son özüñe kereğin alasın da bir nomer çıkarasın. Mısalga kebiru beyin bolat jañ arka men jürüge. Kebiru bolat 2 bel birdi jañ kol men turuu sondaylarda. Mısalga Jumat degen bala bar arka men jürötün. Ol bala da jañ men tanıp bir kezdesip gördüm. Qazır Astana sirkinde eñ mıkty artistiñ biri. Arkanda jañ bas men turat. Arkanga çaynık koyat da sonun içinde bas men turat sonday närseler isteydi. Yani yüzünün ikemdiligi soğan jaqın. Aydos, endi sizdin suhbatıñızda tıñdap otırgan körermen Aydos däl qazır qalay öner körsetedi eken, babında ma eken dep otırganı belgili. Olay bolsa özimizdi mana Taŋşolpanның şağın gana sahnasına şaqırsaq, ya? Buğınsız adam Aydos Toxtarbay, hürmetli körermen qawım, biraz waqıt üzilisten keyin sizlerdiñ aldarıñızda tikeli eferde özinin önerin körsetetin bolat. Endişe tamaşalayıq, sizge sätlik tilaymız. Kay önerden bastaysız. Birinci korapka kiruden be? Al sättilik sizge.
Айдос Тоқтарбай ұлттық арнада өнер көрсетті. Қымбатты көрермен қауым, үй жағдайында бұл әрекеттерді қайталамауларыңызды өтініп тұрып сіздерден сұраймыз. Мынау мінекей мен қолымдағы кәдімгі пышақ, мынау қанша сантиметр ұзындығы, Айдос? 40-тай бір. Мынау кәдімгі донерге сүрген пышақ қой. 40 сантиметрде, иә? Иә, сабымен 40 сантиметр болады. 42 ма, сондай болады. Біраз уақыт үзілістен кейін тікелей эфирде Таңшолпан бағдарламасында мінекей Айдос Тоқтарбай алдарыңызда өнер көрсеткен болатын. Айдос, сізге сәттілік тілейміз, биіктерден көріне беріңіз. Мінекей нағыз бабында екенін Айдос Таңшолпан бағдарламасында тағы да бір мәрте өз сіздердің алдарыңызда дәлелдеді. Көп рахмет, Айдос. Көп рахмет, биіктерден көріне беріңіз. Қадірлі ағайын, ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер. Қазір бізде шағын ғана үзіліс, одан кейін бағдарламаны елордалық әріптестерім ары қарай жалғастыратын болады.